Это Бородабата, да? Бородабата? Чунга. Асхат, ертеңгі матчқа дайындық қалай өтіп жатыр жалпы? Көңіл күй қандай командада? Енді бұл ойынға 100% дайынбыз деп ойлаймын. Иншалла, Құдай қаласа, ертеңгі ойында жеңіске жетуге дайынбыз. Индияния құрамасы оңай шағылар жаңғақ емес екенін көрсетті осы ойындарда. Енді өзіміздің жанкүйерлерді, өзіміздің елімізді, қазақ елін қуантуға ертең барлық күшімізді саламыз. Нормальный настрой у нас, хороший боевой. Соскучился по всем ребятам, по Казахстану. Поэтому настрой боевой, будем готовиться. Завтра прекрасный вечер нас ждет, полные трибуны. Поэтому в предвкушении мы.
сонымен достар, Қазақстан-Финляндия арасындағы матч басталды. Құрамыз осындай: қақпада Игорь Шацкий, орталық қорғаушылар Марат Быстров, Александр Марочкин және де Нұралы Әліп, оң қапталда Лев Скворцов, сол қапталда Ян Вараговский, орталық жартылай қорғаушылар Исламбек Қуат пен капитан Асхат Тағаберген және де шабуылда Бахтер Зайнудинов пен Абат Айымбетов. Қазақстан құрамасы осы матчты өте белсенді бастады. Басында Бахтер Зайнудиновтың бір керемет мүмкіндігі болды. Содан кейін Исламбек Қуат шабуылға араласып, Финляндия құрама командасының ойыншысы жарақат алды. Қазір әзірше 10 минут есеп 0-0. Финляндияның құрамын қарастырсақ, негізі өте мықты шабуылшылар бар. Мысалы, бізге бірнеше рет гол соққан Тему Пукки кезінде Англияның Норвич командасына өнер көрсеткен, және де Йоль Похьян Пало, ол да керемет шабуылшы, бізге бір рет гол соқты осы Финляндияның шабуылшысы. Минуттан бастап Суоми футболшылары шабуылдарды бастады, және де Тему Пукки бірет керемет соққы жасады, бірақта Игорь Шацкий сейф жасады. Делайте ставки на матчи сборной Казахстана без риска у моих друзей из PondBet. Если ваша ставка не сыграет, то компания вернет вам 100% от суммы ставки на бонусный счет. А еще PondBet — самые быстрые выплаты в Казахстане и бонусы до 200 тысяч тенге при регистрации по промокоду «Борода». Подробности по ссылке в описании. Достар, бірінші тайм аяқталды, есеп 0-0. Бірінші рет Қазақстан құрамасы шабуылда да Аслан Дарабаевтың бір мүмкіндігі болды. Бахтер Зайнудинов гол соға алмады. Исламбек Қуат шабуылға араласты. Абат Айымбетовтың бір-екі мүмкіндігі болды. Қазір Абатқа сәл белсенділік немесе практика жетіспейтін сияқты, мүмкін мандраж бар ма? Бірақ та Финляндия құрама командасының қорғаушылары өте қатал ойнайды Абатпен. Что скажу по первому тайму? В целом, конечно, команда Финляндии оставляет хорошее впечатление, очень хорошая такая качественная техничная команда, даже несмотря на тот факт, что стараются играть именно в силовой, на футбол очень много подач, и с правого фланга, и с левого фланга постоянно закидывают на Похьян Пало, неплохо внизу Тему Пукки, который мог забить пару раз, но Игорь Шацкий совершил несколько сейвов в первом тайме. В целом, конечно же, первые минут 15 сборная Казахстана чаще атаковала, но затем уже контроль над мячом установили именно игроки команды Суоми. Я думаю, что во втором тайме будет намного интереснее. Бағдат, бірінші тайм аяқталды. Қандай пікірдесің? Қазақстан құрамасы екінші таймда гол соға ала ма? Иә, әрине, екінші таймда соға алады деген сенім бар. Бірінші таймда Финляндия құрамасының біздің жігіттер ойында аңдып бақты ғой, бір-бірін жаңағы аңдыды дейді ғой футболдағы, жаңағы бір-бірінің тактикасын, қандай тактикамен ойнайтынын бәрін көрсетті. Біздің қақпамызға бір-екі қаты жаңағыдай голдық момент болды, Шацкий қайтарды, және бізде де момент болды, бір рет Зайнудин теуіп көрді, жаңағы Абат Айымбетов бір-екі рет бірге бір шығуға тырысқысы келді. Жаңағы кішігірім ойынның бір, қалай айтсам, қобалжуы бар сияқты да Абатта. Енді екінші таймға айтатын, екінші таймда біздің жігіттер жақсылап ойнайтын болса, гол соғып финдерден де очко аламыз деп тырысамыз. Дәл солай ойлаймын, финдерден де очко алып, жаңағыдай топтағы бірінші орынға жайғасамыз деген ниет бар. Жалпы жігіттерге сәттілік.
очко алу аз емес пе, негізі финдер біз үшін өте ыңғайсыз қарсылас, бірде бір рет әзірше жеңбедік осы қарсыласты. Біз тарихымызда жеңбеген командалар жеңіп келатыр ғой қазір. Былайда, былайда. Енді биыл жаңа Қазақстан, жаңа ойыншылар, атмосфера баяғыда емес қазір. Сондықтан біздің қазақ елі жеңеді деп ойлаймын. Атмосфера керемет болып жатыр. Стадион толық-толы, рухты көтеретін сондай бір атмосфера болып жатыр да. Тек қана жеңіс керек, жігіттер. Асхат! Арнайы Шымкент қаласынан келген Бағдат деген журналист. Рахмет, ереке. Екінші таймның басы және де біз ойлағандай Абат Айымбетовтың орнына жаңа бір ойыншы шығады. Ол ақтөбелік Максим Самородов Словения құрама командасының қақпасына гол соққан және де орталық шабуылшы ретінде бірнеше матчты ұлттық құраманың сапында өткізген. Пятая минута, заперли нас на собственной половине поля игроки команды Суоми. Запомнился удар по воротам Игоря Шацкого. Исполнение 17 номера Альхо не попал в створ ворот. В целом удар был достаточно опасным. Я думаю, что и очень надеюсь, что игроки сборной Казахстана активизируются и сумеют собраться, потому что в атаке игра пока не клеится, даже после выхода на поле Максима Самородова. Өкінішке орай қорғаушыларымыз қателесті. 76 минутта Игорь Шацкий қорған қақпаға Суоми ойыншылары бір гол соқты. Бірақ та содан кейін жанкүйерлеріміз ойыншыларымызды қолдап гол давай деп айғалады. Содан кейін ойыншыларымыз жиналады деген ойдан. Бізге қарымта гол керек. Бірде бір как минимум болу үшін. Чего не хватает сборной Казахстана для того, чтобы стабильно забивать? Касательно этого матча я скажу так, что во втором тайме очень много замен сделал Магомед Адиев. Вышли на поле те, кто не всегда играл в сборной, допустим, Иркан Топалов. То на одной позиции, то на другой. Ислам Чистаков только дебютировал, он никогда не играл рядом с Максимом Самородовым, с остальными игроками, с тем же Тагбергеном или Зайнудиновым. Только Уразова, конечно, хорошо знает. В этом плане, конечно, не хватает именно товарищеских матчей. Очень жаль, что их не было.
И вот так уже по ходу очень важного матча приходится бросать в бой этих футболистов. Очень уверенными. Что ж, у нас еще есть шансы наверняка. Будем бороться, будем играть только на победу в матче против Северной Ирландии. Алла Халастан, Никс, Бербер, Утопрамамс, Джинглисиди, Бездун Жан Кюрермес, Ош Ларамсда, Олдайда. Алла Халастан, Алла Халастан. Достар, Финляндия құрама командасы Астанаға бекер ертерек келмеді. Себі 4 күн бұрын Астанаға ұшып келіп, жасанды алаңда бірнеше рет жаттығу өткізді. Футбол үйі алаңында жаттығу өткізді. Астана арена алаңында жаттығу өткізді. Сол себепті олар осы синтетикаға үйреніп қалды. Біздің құрамамызды жеңді өткізге орай. Финляндияда міндетті түрде кек алуға тырысамыз. Ожидали, что сегодня будет уже? Да, я всегда ожидаю, что я готов выйти на поле к этому на усмотрению тренера. Дебют, конечно, не очень поражение, но двигаемся дальше. А главный тренер сказал, что, возможно, вы будете играть против Ирландии. Вы уже просматривали соперника, изучали? Нет, ничего не было насчет этого. Как вам атмосфера в сборной? Отлично. Все, как мне и говорили, прекрасный коллектив, атмосфера топ, мне все нравится. Показалось, что не хватало взаимопонимания с некоторыми игроками, потому что впервые играете в официальном матче. Да, это всегда так. Нужно время, чтобы наладить связи какие-то. С Рэмом более-менее у меня получается, потому что в футболе играли. А тут надо время. А можно сказать, что ирландцы слабее сборной Финляндии? Я не могу это прокомментировать. Мы забили. При такой атмосфере очень было приятно выходить на поле. Сегодня хочу сказать самое большое спасибо нашим болельщикам. Заполнили трибуны, атмосферу чувствовалось прямо. Гнали вперед. Но хочу сказать большое спасибо нашим болельщикам. Хочется вот именно эпизод с пропущенным голом от вас услышать. Вот что произошло все-таки на вашем фланге? Это случилось? Как так вышло, что соперник оказался на рандеву с голкипером? Да, там была острая передача, и мы чуть-чуть с Маратом Быстровым недопоняли друг друга, и передача в разрез прошла. Да, считаю, что это моя, наверное, вина, и я прошу прощения, наверное, за это. Когда вы выходили на поле вместо Льва Скворцова, какие-то тактические установки, что-то поменялось в игре, или вы просто освежили ее?
особо не поменялось, но больше просили играть вперед, больше делать остроты. Может, не вошел в игру, быстро задохнулся. I think they were much more dangerous, much more stable with the build-up, with the attacking phases, and it was a tough opponent to crack. And we are more than happy to get the. I think we would have been happy with 0-0, but we are even more happy, of course, with the 1-0. What do you say about the game? It was very 50-50. They had some dangerous situations. We were playing a good game. I mean, we were not all the time in the box. They were tough to crack. And like I said, I mean, big credit for Kazakhstan. I hope they win against North Ireland, and then we have a next game in October. Can we say that you have already qualified? We have the same amount of points when we qualify, but of course we have the next game against Denmark, which are I think the strongest team in the group, and that's what makes this win even bigger. They lost here, and we managed to win, so I think we have a.